Сәлем достар, бүгін біз осындай әдемі тойбастар жасап үйренеміз. Қыз балаға және ұл балаға арналған шаблондары менің тегін телеграм-каналымда болады. Сол жерден алсаңыздар болады. Шаблонымызды шығарып алып, горячий клей, қайшы және ішіне салатын подаркаларымыз және де 2 лента керек болады. Қысқа бір, көп болса 20 сантиметрден екеуі. Кез келген лентаны қолдана берсеңіздер болады. Алдымен осы дайындап алған шаблонымызды контур бойынша қиып шығамыз. Тағы да қайталап кетейін, бұл шаблон менің тегін телеграм-каналымда бар. Телеграм-каналым ссылкасын осы видеоның астына қалдырып кетемін. Алдымен менің YouTube каналыма подписаться етіп, телеграм-каналыма өтіп, осы шаблондарды тегін алсаңыздар болады. Телеграм-каналымда тек осы шаблон емес, көптеген басқа да шаблондар бар. Осылай барлығын әдемілеп қиып аламыз. Бұны шаблонды да өзіңіз жасап үйренсеңіз де болады. Шаблондарды қалай жасау керек туралы видео менің алдыңғы салған видеоларымның ішінде бар. Надпись жазып, осылай 2 шаблонды қиып алдық. Содан кейін біз өзіміз горячий клейді алдын ала дайындап алдық. Горячий клейіміз онша ыстық болмау керек, қағазды күйдіріп кетпейтіндей. Өстіп 2 жағынан 2 точка қойып, өзіміздің жәнегі дайындап алған лентамызды осылай әдемілеп жабыстырамыз. Біреуін бір жағына, екіншісін екінші жағына. Бұлындай шаблонның ішіне кез келген өзіңіз қалаған затты қойып, тойбастар ретінде қойсаңыз болады. Кішкентай баланың кішкентай носкилерін, немесе және мен қолданып отырғандай резинкалар, және де кез келген мысалы платочек салғанға да болады. Кішкентай слюнявчик салса да болады. Өзіңіз қалаған нәрсені салсаңыз болады. Өстіп өзіміздің подаркамызды ортасына қойып, әдемілеп осылай бантик қылып байлап аламыз. Достар, және де менің VIP каналым туралы айтып кетейін. VIP каналым бағасы өте қолжетімді. Онда баннерлер, дорожка, қыз ұзатуға дорожкалар, балалардың тұсаукесеріне арналған дорожкалар және де көптеген шаблондар бар. Шаблондардың барлығы набормен жүреді. Өстіп бантигімізді байлап алғаннан кейін және үстіне бутылочкамызды жабыстырып қоямыз. Ол үшін горячий клеймен және бантигіміздің ортасына өстіп кішкентай бір точка қоямыз. Горячий клейді ұстағанда аккуратно болыңыздар, қолдарыңызға тиіп кетпесін. Сосын өстіп бутылочкамызды үстіне жабыстырып қоямыз. Өте әдемі, осындай ерекше шаблон шығады, подарка шығады. Бұл бір жасқа, тұсаукесерге, 40-нан шығаруға және де басқа да мерейтойларға келе береді. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Әсем.